Қазақ әскерінің репертуары патриоттық әндермен толықты. Қазақ радиосы мен Қорғаныс министрлігі бірлесіп өткізген әскери әндер радиофестивалін осылай бағалауға болады. Концертке қатысқан әріптесіміз әнде әншіде керемет болды. Әр өлең айтылған сайын қазақ сарбаздары түр көтеріліп қошемет көрсетті дейді. Көп естігеннен бір көрген артық. Тізгінді Нұрбек Бепауа бердік. Шынын айту керек, дәл қазір қазақ армиясының репертуары өте жұтаң. Патриоттық әнге шөлір кеп тұр. Сарбаздардың сапта қандай ән шырқап жүргенін тыңдасаңыз, біздің бұл сөздің рас екеніне куә боласыз. Осы бір олқылықты түзеу үшін ғой, қазақ радиосы жігерді жанитын отан сүйгіштікке баулайтын әндерге байқау ұйымдастырғаны. Бұл ән таңдауына белгілі композитордан бастап ауыл аймаққа ғана аты шыққан әнші жырша ағайынға дейін қатысты. Фестиваль 9 ай бойы жүрді. Эфирден 200-ден астам ән шырқалды. Ал бүгінгі концертке ең таңдаулы деген 15 туынды халық назарына ұсынылды. Басты мақсат бұнда жастарға жігер, жауынгерлерге жалын сыйлайтын рухты әндер болатын, іріктеу болатын. Неге десеңіз, мынау әскери бөлімдерді байқасаңыз, көбінесе осындай рухты, патриоттық әндер аз, көбінесе орыс тілінде орындалады, немесе лирикалық әндерге негізделген әндер. Сол мақсатта осындай оқулықтардың орнын толтыру мақсатында мына Қорғаныс министрлігі қолдау көрсетіп, біз бірлесіп осы радиофестивальді бірінші рет қолға алып отырмыз. Ән кеші өз үдесінен шықты. Өнерпаздардың әскери әнді нақышына келтіріп орындағаны соншалық, залда отырғандар орындарынан тік тұрып қошемет көрсетті. Ардагер біткен қайта сарбаз болғысы келіп, сол әскери ғұмырларын еске алысты. Шайдасын қазақтың даласы, сағыда батыр жасасы, отанын адам баласы. Бүгін біз қазақ елінің патриоттық сарбаздық марш өлеңін естіп отырмыз. Егер де маған бір күн рұқсат берсе, армия болсам, күнге мәңгілік армия сабына тұратын едім. Бақытты біздің сарбаздар, болашақтар. Баукеңнің айтқан сөзі бар. Отан үшін суға түссең батпайсың, отан үшін отқа түссең жанбайсың деген. Оны көтеретін кім? Міне, патриоттық әндер. 9 айға созылған ән жарыс осы концертпен тәмамдалды. 4 номинация бойынша өнерпаздар марапатталды. Нұрлан Нұртазин үздік ақын деген атқа ие болды. Сарбаздары қазақтың деген әнді шырқап, үздік орындаушы номинациясын Талғат Күзембаев жеңіп алды. Мақсат Жәутіков мәңгілік ел туындысы үшін үздік композитор атағын иеленді. Радиофестиваль жеңімпаздарын марапаттау рәсімі кезінде Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясы акционерлік қоғамының төрайымы Нұржан Мұхамеджанова өскелең ұрпақты патриоттық рухта тәрбиелеуде осындай байқауларды өткізудің маңызы ерекше зор екендігін атап өтті. Ұмытып барамыз. Бұл концерттің толық нұсқасын 1990-ның бірі Тұңғыш президент күні ұлттық арна эфирінен тамашалауға болады. Нұрбек Бекбау, Жасұлан Жақсай, ұлттық арна.